Ал біз жалғастырамыз және ол үшін ортаға көрермен әлі де сұрап жүр, күн де сұрайды. Қайда Айлита? Айлитаның жауабы не болды? Әлем мырза екеуі таңсықтарын жалғасып жатыр ма? Қазақстанда қала ма, немесе Германияға кете ме? Айлита, өзіңізді ортаға шақырам, келіңіз. Айлита, көңіл күйіңіз барлығы жақсы ма? Иә, бәрі өте тамаша, бәрі жақсы. Көрермендер енді сізге де жазып жатқан шығар? Иә, кеше не болып жатыр деп. Көп деген хаттар келді, не болып жатыр, Әлем мырза қайда, сіз қайдасыз деп. Сол мен жазып кеткен болатынмын, мен кішкене сырқаттанып қалдым, қазір бәрі жақсы. Әлем мырза қалай? Әлем мырза негізі жақсы. Жақсы? Иә. Кездесу болды ғой, иә, сол бір күні. Иә, менің туған күнімнен кейін. Жұма күні. Иә, осы эфирден соң, эфирден шыққаннан кейін біз бірге тамақтануға бардық. Сол кезде маскасын шешті. Иә, маскасын шешті. Және көрермендерге айтқым келеді, енді сонау жерден келді да. Келіп, маскамен шыққан үшін елдер өте ауыр пікірлер жазыпты да. Мен өз тарапымнан айтқым келеді, негізі маскасын шешкен кезде сондай жүзі жақын, жарқын, жылы, негізі сүйкімді адам екен да, сондай бір добрый. Шын айтам. Кішкене қорғап кеткім келіп тұр да ол кісіні, өйткені ол деген үлкен қадам жасады шын менде. Мен өзім басында сенген жоқпын, шын менде Германиядан келе жатыр ма, маған келе жатыр ма дегенде қатты болжым. Қазірдің өзінде мен түсінем, менің мойнымда қазір үлкен жауапкершілік бар. Сол себепті ойымды нақтылап жеткізгім келіп тұр, Диана ханым. Біз эфирден шықтық. Эфирден шыққан соң Айдана бар. Айдананы алып алдым. Мен ол кісіні білмеймін ғой, танымаймын деген. Кішкене сенімсіз болдым, мойындаймын. Мүмкін өзін шақырып аламыз, одан кейін әңгімені жалғастырамыз. Жарайды. Иә, Әлем мырза, келіңіз. Жоқ екен. Айлита, қайда жібердіңіз сиқыршыны? Сіз сиқырлап алдыңыз ба? Жоқ, сол айтып кетейін деген. Негізі ол кісі бүгін келмейді. Осы жақтан шықтық, сөйтіп бірге бәріміз тамақтануға бардық. Өте жақсы сырластық, өте жақсы сөйлестік. Маған деген сый құрметі, Айданаға деген сый құрметі өте жоғары деңгейде болды. Ол жерде кәдімгідей бір мынандай тақырыптар көтерілді. Үйленуге дейін жеткен кішкене бір асықты да қатты. Кәдімгідей маған мен мысалы сен үшін келдім, қазір сен, мен осы жақта бір үш күнге келдім дейді да өзі. Сөйтіп қазір екеміз таныссақ, сосын сен мен ата анаммен таныстырсаң, содан мен сені, негізі мен айттым ғой, мен сені алып кетемін деген сияқты айтады да. Сосын мен айттым, сіз неге асығып жатырсыз дедім. Сіз қазір мені прям врасплох дейді ғой, кішкене қысым көрсетіп жатырсыз. Мен ойлануым керек, мен бірден Германия деген ол деген Астана емес, иә, қасымыздағы қала емес. Мен бірден сіздің артыңыздан қол ұстасып еріп кете алмаймын дедім. Мен кішкене сенімсіздік бар, мен ойлаймын ол любой қызда ондай қорқыныш болады. Сөйтіп өзара сөйлестік. Мен айттым, онда танысып көрейік дедім, араласып көрейік дедім. Бірақ ол кісі айтты, өкінішке орай мен бір жұмыс бабымен енді мүмкін жарты жылға дейін Қазақстанға келе алмаймын деді. Сол себепті де сен жобада отырған соң мен сенен айырылып қалғым келмейді. Сол себепті нақты тез-тез қадамдарым жасағым келеді деді. Сосын мен айттым, мен олай істей алмаймын дедім. Егер сізде шамаңыз келсе, тырысып көріңіз тағы да бір рет келуге, сырласып көрейік, танысып көрейік дедім. Бірақ ол кісі айтты, өкінішке орай менде уақыт өте аз деді. Онда жылы жауап қоя салайық дедім. Тіпті ол кісі сізге мынадай нұсқаны да ұсынды, иә, Германия мен Қазақстанның ортасындағы бір мемлекетте екі жаққа жақын болатындай кездесейік, сол жаққа сіз өзіңіздің жақындарыңызбен, ол кісі өзінің жақындарымен келіп бір ортақ танысу болсын, таныстырайын деген ұсыныс болды. Негізі, иә, ол кісі айтқан, енді мен мына жаққа келе алмасам да
бір ортақ бір мемлекетті таңдап, сол жақта кездесіп, тағы да сөйлесіп, хотя бы бір күн болса да, бір-екі күн болса да араласып көрейік, танысып көрейік деп айтты маған. Я, ол рас. Бұл ұсынысты сіз қабыл алмадыңыз? Мен қабыл алмадым, өйткені бір көре салып, бір кішкене болады ғой мынандай, уже менікі деген сияқты бір не болды да, қысым болды, сосын кейін байқағаным бойынша кішкене қызғаншақтау адам екен. Қызғаншақтау адам. Сізді кімнен қызғанып жүр? Үміткеріңіз жоқ, болмады да үміткеріңіз. Жаңа эфирдің алдында ғана негізі мен нақты соңғы шешімді ол кісіге хабарлама ретінде жазып жібердім. Мынандай мәселе болды. Оның алдында айтып тұрмын, менде кішкене күмән болды. От эфирдің алдында отырған кезде Назым ханым маған келіп, енді СММ болған соң түсіреді ғой, әрқайсымызға сұрақ қояды. Сол кезде маған сұрақ қойды. Лейта, қалыңыз қалай, бәрі жақсы ма деп. Мен айтып отырмын, "Я, бәрі жақсы, бәрі керемет" деп. Сөйтіп мен түсіріп болды да, артымда Асхат Ханзада отырған. Сосын мен артқа бетіп бұрылдым да, "Асхат" деп бетіп тұрттым да, бір нәрсе айтқым келген ол кісіге. И сол сторисқа түсіп қалыпты. Сөйтіп ол кісі маған именно мен бетіп тұртып жарған скрин жасап алды. Скрин жасайды да, маған "Что это такое?" деді. Мәссаған. Сосын мен тұрдым да, "А что это?" дедім да, енді ода тұрған не бар дедім. Мен оған бүйтіп бұрылдым да, орындықтың ара қашықтығы алыс қой, қолым жеткен жеріне просто дізесінен бүйтіп "Асхат" деп бір нәрсе айтайын дедім да. Сөйтіп сол скрин келіп, сосын мен уже түсіндім. Мен қорқам шынымды айтайын, ертең шетелге кетіп қалып, не қасымда жақындарым жоқ, не отбасым жоқ, әр нәрсеге қызғанып ертең сондай жылап қалам ба деген сияқты қорқыныш болды да, сонымен осы жерден жылы жауап қоя салайықшы дедім. Бірақ қазір егер де көріп отырса, айтқым келеді, үлкен рахмет. Сондай қадамдар жасады, сондай ол кісіге де қиын болды, ол кісі де қатты переживать етті, ол кісі ойлады, мен қазір комментарийларды оқып кішкене екі ойлы болып құбылып қалам ба деп. Ол маған айтты, "Сен ештеңеге қарама, ешкімді тыңдама, тек қана маған сен" деген сияқтылар дүниелер айтты да. Бірақ ол ешкімнің сөзі емес, ешкімнің пікірі емес, бұл менің нақты өзімнің шешімім. Қалай жүрегім сезді, солай шынайы жоқ деп айттым, болды. Ал сіз эфирге дейін өзіңіздің шешіміңізді жазған кезде ол кісі не деп жауап берді? Мен оқи алмай қалдым, телефонды өткізіп қойдым, иә. Түсінікті. Енді көрермендерге бұл бір өтірік, ойдан құрастырылған дүние сияқты болып көрініп жатыр, иә. Енді шынымен де біреу бізге айтса, иә, сонау Германиядан бір қыз үшін ер азамат келген екен, соншама раушан гүлдерін сыйлаған екен десе, әрбірі сене бермейді. Бірақ бұл расымен де солай болды. Енді қалай дәлелдей аламыз сіздерге білмейміз. Маска енді ол кісінің өзінің өтініші болғаннан кейін, жұмысы бар болғаннан кейін сондай талап қойылды. Біз келді ғой, біз үшін, біздің жоба үшін қаншама шақырым, 6900 шақырым екен біз есептедік өткен жолы. Соның барлығын асып, ел асып, жер асып келген кезде біз бұл кісінің талабын орындай алмасақ, біздің тараптан кеткен қателік деп ойладық та, иә деп келісімімізді бердік. Бірақ Айлитаның көзі отыр, Айдана отыр. Жеке кездесу барысында ол кісі өзінің бетпердесін шешті, барлығын жайып салды. Кім екенін, қалай жүретінін, қай жерде жұмыс істейтінін, неге Германияға көшіп кеткендігі жайлы барлығын түсіндірді. Сондықтан енді құрметті көрермен, бұл расымен де болған оқиға. Шынымен де Айлитаның жүрегін жаулағысы келген жан, Айлитаны бір көргеннен сүйіп қалған жан деп айтуға болады, өйткені тіпті Германияға кетіп бара жатқан кезде де редакцияға біраз сөздер жазған екен. Айлитаны қорғаңыздаршы қашанда, мен келемін, енді ол кезде әлі шешімді білген жоқ қой, мен келемін, мен келгенге дейін оны ешкім ренжітпесін деп. Ал дәл қазір құрметті көрермен, сиқыршының, яғни Әлем мырзаның бізге деген жолдауы бар, сіздерге де, сондықтан барлығымыз экранға назар аударайық. Сомнительно после. Мне надо было срочно вылететь, улететь. И хотел сказать, Айлита Бахтовал, спасибо тебе за все. Бахтовал, дейді. Барлығы үшін рахмет. Енді ол кісі негізі бастапқыда барлығы енді басталған кезде айтқан, мен Айлитаның кез келген жауабына дайын боламын, иә десе де, жоқ десе де абыроймен қарсыласпай барлығын қабылдаймын деді. Бірақ қазір де егер ойыңызды өзгертсеңіз, дайын негізінде таныстықты ары қарай жалғастыруға.
жоқ енді ол кісі келе алмайды ғой, және мен де ол адамға әрдайым қысым көрсетіп, жоқ келіңіз деп те айта алмаймын. Соңғы сөзімді айтып кетейін, иә, Әлем мырза, егер де қазір қарап отырған болсаңыз, сізге алғысым шексіз. Сіздің әрбір қадамыңыз менің воспоминание дейді ғой, ең жақсы бір есімде қалатын бір өте сондай бір жақсы естелік қалдырдыңыз. Әрбір сыйлықтарыңызды енді жақсылап сақтайтын боламын. Үлкен рахмет сізге. Енді басын ашып алайық, ары-қарай сіз өзіңіздің үміткерлеріңізді қабылдайсыз, күтесіз. Иә, енді мен үміткер күтемін. Олай болса, құрметті ерлер, жігіттер, ер азаматтар, бүгінгі күннен бастап Айлитаға үміткер болам десеңіздер, есік ашық, келіңіздер, өтініштеріңізді толтырыңыздар. Ертең тіпті осы студияда кездесу мүмкіндігі сізде бар, сондықтан үлгеріңіздер, өз мүмкіндіктеріңізді жіберіп алмаңыздар. Енді айтып жатырмыз ғой, сиқыршы қызғаншақ деп. Ол кісі сізді Асхаттан сол видео және Асхаттың үйіне бардыңыз ғой, сол күнде қызғанған екен. Иә. Неге енді жаңа қатысушыдан тек қана Айдана, ескі қатысушылардың барлығы жиналған, ол жерде тек қана Айлита, бәлкім Асхат пен Айлитаның арасында бір нәрсе бар шығар, сіздер менен жасырып отырсыздар деген сияқты әңгіме болған? Жоқ, ол жерде олай емес. Неге мен кеше барып қалдым, иә? Өйткені мен кеше қай күні? Жұма күні, иә? Жұма күні. Алдыңғы күні. Алдыңғы күні, иә, эфирден шыққан соң просто алып кеттім да Зухра ханымды, Хамрақұл, Асхат мырзаны және Ақтөрені. Сөйтіп ол кісілер Асхаттың ұлының тұсау кесерімен құттықтауға бара жатыр екен. Тұсау кесер емес, сүндет той. Ой, сүндет той, иә. Сөйтіп Асхат енді мен ойлаған шығар, мүмкін ренжіп қалмасын деп сыйластық танытып ол кісі мені шақырды. А мен оның алдында баласы сол сүндет той жасаған кезде өзім бір ойыншық сыйлаған болатын подарок ретінде құттықтап. Соған сыйластық танытып, тек қана мені үйіне шақырды. Ол жерде ол кісінің мамасы болды, бәріміз бірге отырдық. Сол себепті онда ешқандай да артық нәрсе жоқ ол жерде. Асхат, сізден қызғанып жүр екен әйтеуір. Негізі даже шет жағасында естімеппін бұл әңгіменің. Қазір естіп өзім шок болып отырмын. Өкінішті, енді қызғанғанын білмеймін. Вроде жақсы қарсы алып алдым. Положительный сұрақтарымды қойдым. Ешқандай ондай ойым болған жоқ. Айлита мен де сөйлескенде, иә, ондай сен маған іштеме айтқан жоқсың. Мен қазір ол қашан болған сторис түсініп те отырған жоқпын. Бүгін болды ма? Жаңа дәл эфирдің алдында болды да, мен даже саған айтып та үлгерген жоқпын оны. Бірінші рет естіп отырмын. Шындап үйге бара жатқан кезде Айлита сен де жүр, кіріп кет. Енді Амирға сыйлығыңды беріп жібердің ғой, бір апта бұрын сыйлығын беріп жіберген. Кіріп өзің құттықтап кет дедім. Сонымен бірінші жоқ деді, кірмеймін деді. Содан кейін жүр деп өзіміз оговорить етіп алдық. Сонымен Айлита кірді. Бір тамақтандық та. Барлықтарын шығарып салдым, үйлеріне қайтты. Қарқады, қайтты. Ешқандай жаман ойымыз, іштеме ондай болған жоқ. Біз Айлитамен достық қарым-қатынастамыз. Бірақ сол күннің ертесіне Айлита ауырып қалады. Және эфирге келмейді. Ал ұзын құлақтардан жеткен ақпарат мәлімет бойынша Айлита редакцияны алдап өтірік ауырып қалды дейді. Диана ханым, білмеймін ондай сыбыс қайдан шыққанын, бірақ мен сізге бір нәрсені айтайын, иә, Индира ханымға. Мен сеніп отырмын. Мен мүлдем күмән еш нәрсе ондай менде жоқ. Себебі ол бел, протрузия, грыжа дегенді мен өзім жақсы түсінем, жақсы білем, қандай ауру. Бізде ешқандай күмән жоқ. Ол адам іштей өзі түсініп тұрған шығар, дәл қазір отыр студияда. Біз неге бұл мәселені көтердік? Өйткені студия сыртында бұндай алып қашпа әңгімелердің таралғанын қаламаймыз. Өйткені ол нәрсе көбейіп кетті. Біз ондайға қарсымыз. Диана ханым, мен ішімде кетіп қалмасын. Өз білетінімді айта кетейін. Мен ішімде қалып кетпесін енді. Мен де негізі ондай сыбысты сіз естідім дедіңіз бе? Иә. Yeah. Мен де естіген болатынмын. Кеше мына жерде билеп тұрған кезде кім екенін айтпаймын енді, бірақ мен сұрадым. Мен Айлитаға енді кеше ужин іштік, бүгін келемін. И Айлита жоқ деп естідім да, сон ол қыз қақта жүр екен дедім да, сон ойладым, қалың біліп қоймасақ тоже ұят қой, енді қалың білу керек деп. Сон мен звондайын дедім, бірақ сұрап едім, маған жоқ, типа переживать етпе, ондай ауырып жатқан жоқ дегенде әңгіме айтқаннан кейін уайымдама, барлығы жақсы. Иә, мен хабарласпадым, бірақ кешке қарай звондап Айлитадан сұрадым, барлығы жақсы ма деп. Содан кейін, иә, мен өстіп ауырып жатырмын деп уже құр әңгімеден түсіндім, маған өтірік айтып жатпаған болды.
Айлита, бәлкім сіз біреуге қатысушылардың арасынан менде барлығы жақсы, еш уайымдама деп айтқан шығарсыз. Мүмкін содан шыққан әңгіме шығар. Әлде онда мүлдем болмады ма? Қатысушылар хабарласты. Асылбек звондады, Айдана звондады. Мен айттым, уайымдамаңдар, бәрі жақсы, ауырып жатырмын дедім, болды. Жылы. Ауырып жатқан жоқпын деген әңгіме сізден шыққан жоқ. Жоқ, ондай болған жоқ ешқандай да. Міне, тек қана редакция емес, қатысушылар да естіген екен, бұл әңгімені сыртта болған. Білмеймін даже, не айтарымды, если честно. Негізі, енді бізде жедел жәрдемнің анықтамасы бар, сіз бізге берген. Уақыты, күні, таңғы сағат 8 ғой деймін, е, қателеспесем? 8:36, по-моему, если қателеспесем. Сол анықтама бізде бар. Бірақ Айдана редакцияға айтқан екен, ол қыз негізінде ауырып жатқан жоқ деп. Диана ханым, мен бар редакцияға айтып айтқан. Мен тұп айтқан жоқпын, қасымда Асхат тұрған кезде, ол менен сұрады, барлығы жақсы ма? Мен айттым, переживать етпе, ондай қатты бір коронавирус сияқты ауру емес, жай ғана барлығы жақсы деп айттым. Онда мен мән-жайды Айдана сіз ұмытып қалсаңыз, сіздің есіңізге түсірейін, е? Мен сізге редактор айтқан, шынымен ауру жатыр ма деген кезде, сіз жоқ деген сіз. Содан кейін редактор күліп айтқан, әйтеуір жұлдыз ауру болмаса екен деген кезде, сіз ол да мүмкін деген екенсіз. Енді бұл жерде кім-кім біздің редакция ешкімді алдамайды. Біз одан кейін Айлитаны ойлап қалдық. Айлита неге бізді алдап, бір күн эфирлік уақытын жоғалтты. Бізге айтса да болатын еді, бір күн маған уақыт беріңіздер. Мен эфирге бүгін белгілі себептер бойынша бара алмаймын деп. Диана ханым. Диана ханым, қазір осы нені айттыңыз ғой сіз? Сол кезде қасында отырмын ғой Айдананың. Айдананың түрі бұзылып кетті да. Айдана айтты, не болды, түрің бұзылып кетті ғой дедім. Негізі, Диана ханым, мен Айлита хабарласқан болатынмын сол күні келмегесін. Ол, е, ауырып жатқан несімен айтты, алы, қалайсың, жақсысың ба деп мен оған сөйлестім. Кәдімгі ол ауырып жатыр, мен Асылбек, мен бүгін бара алмаймын, мен скорый шақырамын. Сонда бірақ енді андай өтірік деген әңгімені мен естімеппін. Біз де оны түсіндік, өйткені анықтама барлығы біздің қолымызда. Мына жерде менен қатысушылар да сұрап еді ғой, Айлита ауырып жатыр ма деп, мен не деп жауап бердім сіздерге? Осы сұрақ сіздерге. Мына жерде тоже. Жоқ, сен мына жерде сұрақ қойған кезде бізге қарай міндетсіз. Жоқ, мен жалпы сұрап жатырмын. Мына жерде қатысушылар арасында мен айттым ба? Жоқ, Айлита ауырып жатқан жоқ, өтірік алдап жатыр деген болды ма? Жоқ, сен бұл жерде Айдана, сен өзің сөзіңе жауап берсейші. Мына жерде сондай сұрақ қойдың ба деп бізге указывать етпей қой. Бізде мысалы өзіміз үшін Айлитаға жазып, мен де сұраған болатын, Айлита тыныштық па, не болып қалды, бүгін көрінбедің ғой деп. И все, айтты, шамалы ауырып қалдым, бұйыртса жақсы болса бара жатарым деді. Жоқ, дұрыс. Жарайды, Айдана, Айдана, екеуміз билеп тұрдық, мен сенен сұрадым. Айлита да бәрі жақсы ма, Айлита ауырып жатыр ма деп. Сен маған не деп жауап бердің? Мен саған айттым, бәрі жақсы, уайымдама дедім. Ондай бір кереметте ауырып жатқан жоқ дедім. Диана ханым, өйткені, қараңыздаршы, негізінен адам ауырған кезде былай айтылады. Егер адам бір күн ауырса, қазір тиболи коронавирустық инфекция, е, екінші күні қалай ол эфирге келеді? Мен соңында да айттым, ондай бір қатты ауырып жатқан жоқ, өйткені Айлита кешкісін уже косметологқа барып, как положено, өзінің істерін атқара бастады. Мен сол оймен айттым. Адам орнынан тұра алмайтын болса, адам мен іштеме деп айтып жатқан жоқпын. Мен сен іштеме деп айтты деген жоқпын. Адам орнынан тұра алмайтын болса, ода сигнальный лист болатын болса, просто ол ауырып жатқан жоқ, уайымдама деп адамды айтпайды. Адам, значит, уайымдау керек, значит, ол ауырып жатыр. По факту. Асхат, мүмкін ол, қараңызшы, сіз айтып тұрсыз, да, таңертең хабарласты, сигнальный лист болды. Мен обедтің кезінде Айлитамен хабарластым, барлығы жақсы деген екен, сіздерге де барлығы жақсы деп айттым. Болды. Онда да артық әңгіме болған жоқ. Бұл жерде қайтан айтам, бұрмалаудың қажеті жоқ. Диана ханым, мен кеше Айданадан сұрадым. Айдан айтты, Айлита ауырып жатыр деді маған. Сол айтайын деген. Жоқ, Айдана, сен бұл жерде жаңағы Диана ханым айтып кеткен сұраққа жауап берші. Сен солай редакцияға жеткіздің ба? Жоқ, ауырып жатқан жоқ, барлығы жақсы деп. Өтірік істеп жатыр деп. Мен өтірік істеп жатыр деген жоқ, мен редакциямен сөйлескен кезде мен айттым, барлығы жақсы, уайымдамаңыздар дедім. Ал егер мен сізге дәлел ретінде сол редакторды қазір студияға алып келсем. Әдемі емес. Әдейі эфирде қозғап отырмыз бұл мәселені, өйткені студия сыртында қатысушы мен редакцияның арасында от болмасын деп. Біз ешкімді бөліп жармаймыз. Кеше Айлита мен сол редактор, яғни Айлитаның өзінің редакторы ренжісіп қалған еді, бүгін сол мәселені біз көтеріп қозғап отырмыз. Өйткені сол сөздерден кейін әрине Айлитаның тарапына ауыр сөздер айтылады. Неге сен өтірік ауырып жатырсың? Неге сен маған айтпадың деп өзінің редакторы Айлитаға хабарласады. Әлде сіз Айлит айтқандай косметологқа бардыңыз ба?
Ой, айдан айтқандай. Қараңыздар, мен таңертең сол жағдай болды. Одан кейін мен целый день үйде жаттым. Үйде анаммен бірге болдым. Сағат 4:00-де мен еще прямой эфирға шықтым, жаттым үйде. Сосын кешке жақын, енді маған обезболивающий салды ғой. Содан кейін уже приступ жіберді да. Мен нормально жүрдім. Сосын кейін мамаммен, мамамды тамақтануға апардым. Содан кейін как раз маған звондады да, мен жолдан кірдім. Мен мойындаймын оны, мен бардым. Өйткені мен прям төсек тартып жатқалған жоқпын. Ол ауырды действительно, протрузиям білесіздер ғой, ол шаншып ұстайды да. Сондай болды менде. Одан кейін кешке жақын... Бірақ Айданаға сіз айттыңыз ба, мен өтірік ауырып жатырмын деп? Жоқ, мен өтірік ауырып жатырмын деп айтқан жоқпын. Бұл жерде енді кім шын айтып отыр, кім алдап отыр? Жақсы, Диана ханым, мен жерде түсіндіріп кетейін, енді ақыры барлық шындық, мына жерде барлығы шынайымыз ғой, мен негізі өзім шындықты жақсы көремін. Негізінен егер де ондай Айлита екеуміздің арамызда, егер де сондай сөз болмағанда, иә, қараңызшы, Айлита өзі нәзік қой сондай. Мына жақта көп ситуация болып атады, иә, оған шыдамай жылап қалатын кездері де бар. Сондықтан да осындай кей жағдайда осы жердегі қатысушылар арасынан тарапынан да бір әділетсіздік көрген кезде ол айтатын маған, жобадан кетейін ба деген ой болды да. Шаршап кеттім деген ой болды. Және де оның алдында ғана сондай кішкене шаршап жүрмін, үйренісе алмай жүрмін, мүмкін маған демалыс қажет шығар деген сөз болғандықтан болды. Мен сондықтан да мен ойладым, что ол маған өзі айтты да, таңертең біз хабарластық, өйткені келген кезде Айлита болған жоқ. Хабарластым, айттым, Айлита барлығы жақсы ма? Ол кезде барлығы жақсы деді. Мен мәселен справка жайлы, скорый шақыртқан туралы мен білген жоқпын. Ол шындық. Және де мен айттым, онда сен келмейсің ба? Жоқ, мен бүгін эфирге қатыспаймын деді. Және де мен ойладым, мен редактордың қасына отырған кезде ойладым, барлығы білетін шығар. Бүгін кішкене өз-өзіне сондай бір кішкене демалыс жариялады. Иә. Мен сондықтан да ойладым, мына жерде бар ғой, менің бүкіл халықтың алдында енді мүмкін оның шыққанын енді қаламаған да шығар, білмеймін мен. Қандай оймен мынаның барлығын даже салмайтқанын түсінбеймін. Бірақ Айлита, ондай разговор болды ғой біздің арамызда. Кім қаламады Айлитаның шыққанын? Жоқ, мен айтып жатырмын да, Айлита мүмкін қазір қаламаған шығар осындайды айтылудың. Бірақ онда ол шындық, өйткені мына жерде Айдана барып ауырып жатқан Айлитаны мына жаққа жала жауып, ол ауырып жатқан жоқ деп келтірді деп, маған да ондай атаққа керек емес. Қыздар, қараңыздар, иә, қазір бәрібір ешкім 100% негізі былай болды деп мойындамайды. Жарнамадан кейін естіген әңгімеге сүйенсем, мен енді Айданаға көбірек сеніп қалдым. Білмеймін. Бұл жерде әйтеуір нақты біреу алдап отыр. Өзара сөйлесесіздер ме? Ары қарай аражігін ажыратып аласыздар ма? Білмеймін енді. Өйткені мүлдем дұрыс емес нәрсе араға от салу, іріткі салу. Негізі былай болды, одан кейін біз құбыламызда былай ойлап қаламыз, одан кейін жоқ, негізінде былай болған екен ғой деп тағы да басқа ойларға кетіп қаламыз. Диана ханым, бұл жерде енді біздің араластығымыз тоқтайды деп айта алмаймын. Бұл жерде қалай айтсам болады, мүмкін түсінбеушілік шығар, білмеймін. Бірақ мен де жаңағы өтірік айтып мына жерде шын айтамын, өзімді мынандай қаралаудың тоже қажеті жоқ. Айлита, ондай сөздер болды, және де айтып тұр ғой, жай ғана мен сенің справкаң жайлы білген жоқпын. Барлығы жақсы болып телефонмен сөйлескеннен кейін солай ойладым, редакцияның біледі деп ойладым. Ол демалыс. Айдана, сен негізі менің ауырып жатқанымды білген боласың. Негізі шын айтайын, иә, ондай әңгімелер болды. Мен мойындаймын, жаңа да айттым жаннама кезінде де. Мен ол, иә, жобадан шыққым келеді деген сөздер болды менің тарапымнан. Өйткені шынымен де маған кейбір моменттер, кейбір ситуациялар өте ауыр тиеді. Шынымен де жылап қаламын эмоционально. Біреу мысалы жылап қалса, бірге қосылып жүрегіме қатты қабылдаймын. Бірақ та мен кеше шынымен де ауырғаным, оның бәрі рас. Басқа әңгімелер қайдан, ары қарата енді сөйлесе жатармыз, редакциямен де қазір сөйлесіп ақылдаса жатармыз. Шынымды айтсам, өзімнің ауырғаныма өзім қазір өкініп қалдым. Зухра ханым, негізі мына ситуацияны сырттай бақылап отырып, былай ойлап отырмын да, Айлита айтып жатыр, иә, сен Айдан айтып жатырсың, иә, справкасын көрген жоқпын, білген жоқпын деп, редакция білетін шығар деген сияқты әңгімелер айтып жатырсың. Не де болса, сен өз құрбың болғандықтан сен оны қолдауың керек еді. Мына жерде такое ощущение, как будто сен оны сатып кеткен сияқты болып тұрсың да мына жерде. Сондай ситуация сияқты болып тұр. Менің көзқарасым солай. Мысалы, как будто ол саған айтты, мысалы, ауырып жатырмын деп, ал сен мына жаққа келдің да, жоқ, ол ауырып жатқан жоқ деп бір. Мен бәрін көтеремін, барлық сөзді көтеремін, иә, мен әрқашан да жауапкершілікті өзім мойныма аламын. Және де айтып тұрмын ғой, біз сырласамыз, жақсы сырласамыз. Мен мақсатым қазір Айдананы қаралау емес. Мүмкін түсініспеушілік болса түсініспеушілік шығар, бірақ нәрсені түсінбедім да мен. Мүмкін ол жұлдыз ауырмен ауырып жүрген шығар деген кезде бірге жаңа күліп ойнап, иә, ол да бар деген сол сөзді түсінбей жатырмын мен. Басқасы былай тұрсын, жарайды енді, әрқайсысы өз білсін не ойласа да. Мен мына жерде қарап отырмын да, Айдана, сен осы аружанға осы жерде айтасың, екі жүздісің деп, на самом деле сол сөзді саған айту керек сияқты.
Мына жерде сен Али Мырзаның Айлитаға келгенін көре алмай. Мына жерде Айлита ортада отырған кезде сен подаркыны басқа кезде де беруіңе болатын еді. Ортаға шығып, мына жерде фигураңды көрсетіп, ары бері жүрдің. Және де сыртта да айтқан кезі бар. Айлита мен Али Мырзаның арасында бәрі күшті бола берсін. Маған да ақша жаусын, жаусын деп. Ағырке, олай енді оның бәрін айту керек емес. Ақша көрсең, құрбыңды да бәрін шетке сырып қоя салатын. Ай, жанымау, ағырке, ладыр саған. Сыртынан жұлдыз ауруымен ауырды деген ол достыққа айтылатын нәрсе емес. Ашшемен. Жақсы, мына жерде барлықтарыңыз мені сондай жаман ақ мен болайын, иә, мына жерде өткені мен мықты мінезім бар. Мен көп жерлерде жаңағы жылап өйтіп отыра бермеймін, және де сырттай да біз жақсы араласатын едік қой, ғыркен. Бірақ ондай сенен күткен жоқпын, біріншіден. Екіншіден, ана Али Мырза келгенде әркімнің қалай айтсам болады, тең-теңімен, иә, өзі егер де сол Али Мырзаны күтсе, мен наоборот искренне қуандым. Және де абылай қай кезде подаркамды шығарды, сол кезде мен шықтым да өзімнің подаркамды вручить еттім. Бұл жерде қызғаныш сезімі менің бойымнан, Құдайға шүкір, иә, қызғаныш сезімі ешқашан болмаған. Мен біреуден бір нәрсені қызғануды өте жақсы көрмеймін. Күн патша. Диана ханым, мына жерде ағыркені вообще түсінбей отырым. Сен өзің екі жүздісің, сыртта сен басқаша сөйлесесің, бізбен біздің қасымызға келіп, Айдананың қасына келесің, менің қасыма келесің. Ал білмеймін, сен ойын ойнайсың ба, или екі жақтың ойын ойнайсың ба, ана жақтың әңгімесін естіп аласың, мына жаққа айтып келесің, мына жақтың әңгімесін айтасың. Бұл жерде вообще сенің негізі орның емес сөз сөйлейтін. Бұл жерде екі құрбы өз арасындағы мәселелерін өздері шешіп алады. Сен өзіңе қарап ал бірінші. Бір нәрсе айтайын. Және де бар ғой, Диана ханым, тағы бір нәрсе айтайыншы. Мына жерде құрбысың ба, құрбы емессің ба? Мен бар ғой, өзімнің, менде негізі ол жұма күні өзімнің пландарым болған. Жоқ, Айлита жалғыз қалмасын. Мүмкін кей жағдайда болады ғой, құрбың қойылған сұрақ, сен өзің сұрай алмай тұрғанда құрбың қойса жақсы екен. Ол ер азамат болғандықтан ойладым. Мына оғысқан сенуге бола ма, сенуге болмай ма? Бәрібір де кішкене бір күмән болды. Айлитаның қасында болайын, туған күні ғой. Бәрібір де солардың арттарынан жүрейін деп бүкіл кешімді соларға арнадым. Осы бұл жерде менің құрбылығым емес па? Мен үшін біреу олай жасайды деп мен ойламаймын. Негізі Диана ханым айтып келген, мына жерде кім дос дегенде бірінші Айдана мен Айлита көз алдымызға келеді, бәріміз білеміз оны. Қазір мысалы Айдана міндетсініп отыр да, мен сол жерде бардым, сол жерде болдым. Негізі қазірдің өзінде Айлита Айдананы жақтап отыр. Ол всегда жақтайды. Ол қандай пікірталас Айдана жаққа кетсе де адвокат ғой, негізі бәріміз білеміз Айдананың. Айлита Айдананың адвокаты екен. Бірақ енді Айдананың қылығында мен көп вообще түсінбей отырмын. Негізі дос бәрімізді жақсы араласамыз, бірақ енді анандай сыртқа әңгіме айту деген ол негізі достықтың арасына келеді. Бірақ Асылбек жел тұрмаса дейді, ол да мүмкін ғой. Және де Асылбек, саған айта кетейін, маған ешқашан да адвокат қажет болған емес. Мен Құдайға шүкір өзімнің барлық сөздерімді нықтық сөйлей аламын, жеткізе аламын, және де өзімді өзім құтқара аламын. Өйткені мен шынайымын. Иә, негізі бұл жерде Айдананы да қолдап кеткім келіп тұр. Айлита, сенің ренжуің орынсыз сияқты, жаңағы жұлдыз болып кеткен сияқты. Мысалға Айдана әзілге әзілмен жауап беретін қыз ғой. Енді ол может жұлдыз ауырмен ауырып жатқан шығар десе, иә деп әзілдеп айта салған сияқты да негізі Айдана. Оны ренжудің несі жоқ сияқты бұл жерде. Жоқ, сонда қазір мен былай түсініп тұрмын да, менің барлықтарыңызды тыңдадым, иә, мына жерде бір бірлеріңізге айтып жатырсыздар неше түрлі сөздер, мысалы иә, артын ашқандай болып. Не, содан бәріміз жақсы болып отырмыз ба қазір? Ешкім жақсы болып отырған жоқ. Сосын бір нәрсе айтайын, иә, как будто мына жерде мен бір справканы өзім ойдан шығарып алып жасап алып үйде рахаттанып жатқан адам сияқты болып тұрмын да. Жалпы айтайыншы, иә, жарайды. Диана хан, қазір менің айтарым бар Айлитаға. Енді осы уақытқа дейін түрлі жағдайлар болды, бірақ ол жағдайларда менің ойымша Айлита, сіз қатты сынып кететіндей, көңіліңізге қатты алатындай әңгіме болмады. Мен нені меңзеп тұрмын? Осы уақытқа дейін өткен жолы бір тақырып көтерілгенде мен айттым ғой, қыздар, осы қояйықшы, мен жобадан кетем деген сөзді өз редакторларыңызға айтуды. Дұрыс емес. Тек қана Айлита емес, бұл жерде тағы да бірнеше қыздар бар. Бір жағдай болып қалады, бір пікірталастан кейін бірден жүгіре кетеді де, жоқ, мен бүгін кетем, не істесеңіздер оны істеңіздер, маған бәрібір, мен ары қарай отыра алмаймын бұл орындықта дейсіздер. Айлита, сіз көпке үлгі болатындай жансыз. Сіздің ішіңізде мінез бар, өзіңіздің белгілі мақсаттарыңыз бар діттеген. Сізді халық қолдап жатыр. Бірақ сіз мықты болу керексіз ғой, өйткені әу баста бұл кастингке қадам басып келген кезіңізде сіз білдіңіз ғой, бұл қандай жоба, бұл жерде қандай пікірлер айтылады, бұл жерде қандай комментарийлер болады дегеннен кейін. Сол үшін ендігәрі, енді Айдана да айтып жатыр ғой, сан мәрте жобадан шыққым келді деп айтты деп.
сіз жобадан шықпайсыз. Мықты болыңыз, бекем болыңыз, түрлі пікірлер, бірақ мен айтар едім, басым көпшілігі сіздің тарапыңызға жазылып жатқан комментарийлердің өте жақсы, өте жылы пейілді. Сондықтан көңіліңізге қатты алмаңыз, жобадан сіз де кетпейсіз, Айдана да кетпейді. Енді Айдана айтып отыр ғой, мен мықтымын деп. Расымен де бұл уақытқа дейін Айдана ешқашан редакторына барып, мен жобадан кетем, сіздерге рахмет, бұл жерден шығам деген емес. Ондай сөзі негізі айтпасаңыздар екен. Я? Не ғұрлым? Маусым жақсы басталды. Басында енді түрлі Санта Барбара болды, енді біраз тұрақталған сияқтымыз. Елена ханым, болады? Елена ханым, я? Мен айтайын деген, доста бұл өмірде, не олмайды бұл өмірде, ренжісу, қоштасу, достасу, кешіру деген болады. Мен бір-бірінен кешірім сұрап, достасса дейім осы, екі қыз. Біздің алдымызда бір-бірінен осы бір қосылайықты танысты, құрбы болып кетті жандай. Айлита, кешір сен Айданычқыны, Айданычқа сен Айлитаны кешірсең. Бір алдарымызда қол алысып, достасса де отырым. Елена ханым, анық қанығына екеу бір-бірін жетпей жатып, екеу бір-бірімен сөйлеспей жатып, бұл жерде бәрін сызып, қазанды жауып, үйтіп, достас салу ол дұрыс емес, ертен іштерінде қалып кетеді, тағы да қалады. Лучше сөйлессін, көрсін, уақыт көрсетеді, ашулары, абидалар біте ма, бітпей ма. Содан уақыт келген кезде өздері құшақтасар, уақыт керек кезде. Кешірім сұраймын, енді қарсы шыққаным, бірақ менің ойым сондай. Диана ханым. Бексұлтан. Бұл жерде біз Диана мен, кім мен, Айелита мен. Кешірім өтінем, Айелита мен Айдананың ортасында бір сат сұрбатқан сияқтымыз қазір. Қазақ айтады ғой, дос дейтін бір үш әріп бар кейгізі, туыс дейтін төрт әріппен жоғары дейді. Бұл достық деген өзі өте биік ұғым, сондықтан да бір-бірлерінің араларыңа ешқашанда сат түсірмеңдер. Ел айт деген деп, жұрт айт деген деп, бір-бірлерің көңілдерің алмаңдар. Жақсылап сөйлесіп, ақылға салып, достықтарыңдарға жалғастырыңдар. Асхат мырза? Екеуіне бір-бір қали берейікші деп атқам. Ал, берейік. Бірақ мен Асхат ханзаданы қолдаймын. Айлита, орныңызға жайғассаңыз болады. Жоба сізді ешқайда жібермейді. Бексұлтан мырза айтып жатыр ғой, достық деген ұлы ұғым, ол кірлемейді деп. Егер расымен де қыздардың арасында шынайы достық, сондай берік арақатынас болса, онда бұндай бір... Болмашы дүниеден ол достық бұзылып кетпейді. Тек қана бұл жерде басын ашып алу керек, барлығын бір-біріне айту керек. Бұндай енді алып қашпа әңгімелер болмау керек.